Түркия әскері мен Сирия позициясының жасағы ланкестік топтың 51 жауынгерінің көзін жойды. Түркияның бас штабының хабарлауынша, елдің әскери әуе күштері ланкестердің 200 нысанын бомбалаған. Нәтижесінде террористердің қорған ретінде пайдаланған 83 нысаны жермен жексен болып, бомба салынған 10 көлікпен қару-жарақ қоймасының тасталғаны шықты. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылдың тамызынан бері түрік әскері Сирияда Евфрат қалқаны операциясын жүргізіп жатыр.